видео кеңірдек анатомиясын арналады. Кеңірдек трахея, іші қуыс ауаны өкпеге өткізетін, ұзындығы орташа есеппен 9-11 сантиметрге дейін, көлденеңінен 15-18 миллиметрге дейін созылатын түтік тәрізді мүше. Негізінен мойын және де кеуде аймағында орналасады топографиясы. Алтыншы мойын омыртқаның тұсынан төртінші бесінші кеуде омыртқасының тұсына дейін созылып жатады. Төртінші бесінші кеуде омыртқасының тұсында ол бифуркация трахея, яғни кеңірдектің айырылымына ұласады және де әрі қарай осы жерде оң басты және де сол басты бронхтарға ұласатын болады. Соның ішінде енді кеңірдектің өзінің жеке топографиясына тоқталсақ, кеңірдек екі бөлікке бөліп қарастырамыз. Оның бір бөлігі, яғни мойындық бөлігі, парос цервикалис және де парос торацика, екінші кеуделік бөлігін бөліп қарастырамыз. Осының ішінде парос цервикалистің алдыңғы жағынан гляндуля тиреидия мынажақтан алынып тасталған, яғни так мінекей гляндуля тиреидия қалғанша безінен тұрады. Сонымен қатар тіл асты сүйегінен төмен орналасатын бұлшық еттер, яғни мускулус стерна хиаидус, стерна және де мускулус омохиаидус деген секілді бұлшық еттер алдыңғы жағынан жауып орналасады. Сонымен қатар бүйір бетінен көріп тұрғанымыздай жалпы ұйқы артериясы, артерия каротис коммунис және вена юкилярис интерна жауып орналасады. Сонымен қатар нервус вагус, ал артқы жағынан өңеш эзофагуспен шектеледі. Ал енді кеуделік бөліміне келетін болсақ, ол алдыңғы беті қолқа доғасымен шектеседі. Аркус аорта, сонымен қатар мына жерде алынып тасталған айырша без болады, тимус. Және де артқы бетінде өңешпен шектесетін болады. Өңеш уже бұл кезде кеңірдектің артқы бетіне кетеді. Эзофагус. Және бүйір қапталы, көріп тұрғандарыңыздай оң жақ және сол жақ көкірек аралық өкпеқаппен, яғни плеврамен шектесетін болады. Мінекей кеңірдектің енді құрылысына келетін болсақ, кеңірдек өзі дәнекер тінді сақиналы байламдар арқылы бір бірімен байланысады. Олардың жалпы саны 16-20 сақиналы байламдар, лигаментум анулярия деп аталады. Және кеңірдектің шеміршектерінің, яғни артқы бөліктері, олар басқаша, яғни парис мембраноцелус деп аталатын жалпақтау келген жарақтармен байланысатын болады. Терең қабаты енді дәнекер тіннен тұрады. Сонымен қатар бойлық және де көлденең орналасқан талшықтары болады. Шұршытты қабаты кірпікшелі эпителиімен қапталады. Шырышты қабатында сонымен қатар шырышты бездер, гляндуля трахеалис және лимфа түйіндеріне өте көп. Ең сыртқы беті оның дәнекер тінімен көмкерілетін болады. Келесі біздер енді бронхтарға тоқталамыз. Бронхтар кеңірдектің кеуделік бөлігі, яғни 4-ші 5-ші кеуде омыртқасының жоғарғы жиегінің тұсында оң және сол бас бронхтарға бөлінеді. Оң бас бронхус принципиалис декстер және сол бас бронх бронхус принципиалис синистер. Бронхус принципиалис декстер кеңірдектің тікелей жалғасы болғандықтан ол көбінесе тікте орналасады және де олардың мынандай сақиналары, шеміршекті сақиналары аздау болып келеді. 6-8 жартылай сақинашықтарда ғана тұрады. Және оң басты бронхтың шамамен ұзындығы 3 сантиметрдей ғана болып келеді. Ал сол басты бронх принципиалис синистер, керісінше оң басты бронхқа қарағанда ол бұрышқырап орналасатын болады. Және де 9-12 сақинашықтардан тұрады, және де мына оң басты бронхқа қарағанда тоже ұзындау болып келеді. Оң басты бронх доға тәрізді иілетін болады.
және де мынаяқта бізде артқы жағынан жоғары қуыс вена және де вена азигаспен шектесетін болады. Ал мына сол мінекей мынау бізде вена азигас және де жоғары қуыс вена артқы жағында жатқан, көріп тұрғандарыңыздай оң басты бронх. Ал мына сол басты бронх ол алдыңғы жағынан қол қатуғасы аркус аортамен шектесетін болады. Назарларыңызға рахмет.